олардың ниеті бір біріне қызық сыйлау романтика әсер сыйлау емес еді запростар өте үлкен болып жатыр махр үлкен нәрсе сұрап жатыр сондықтан мен білмей жатырмын не істерімді тіптен қазір енді кейбір жігіттер өкінішке орай таңертең бір жақсы мәселе шешілейін деп тұрса ұйқысы қанбаса кездесуге бармай қоя салады міні тұрмыс құрып кетеді отбасын құрады деген қызды былайша айтқанда жарты жолдың зарм дейді ғой қалдырып кетіп жатады жігіттер де жақсы көрген қызыға абыройлы боласың ата анаң сенімен мақтана бастайды ал бисмилля сөздің басын бисмиллясыз бастамайтын қазақ ассалаумағалейкум құрметті біздің қуахан каналының көрермендері бүгін өзіміздің подкастымызды бастап жатырмыз ол подкасттың ең әуелі қонағы енді ә, жай қонақ емес таныстыруға мұқтаждық етпейтін кісі иә бәріміз танитын мұхаммеджан тазабек ағамыз ііі ә, бісмилля деп біздің бүгінгі подкастымыздың тұсаукесерін ашып бергелі отыр сондықтан аға қош келдіңіз і ә, ә, бір сөзімді жерге қалдырмай қаншама адамдарға жаздық хабарластық соның ішінен сіз ііі ә, осындай үлкен салмақты болсаңыз да ә, ііі бізге бір ііі ә, уақыт бөліп алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысым шексіз рахмет сізге қояр біздің аудиторияның және өзімнің осы бес жыл бойына ыыы жинаған терген сұрақтарым бар соны қойып сізден бір ақыл кеңесіңізді алсақ деген ниеттеміз сонымен аға қалай жақсы ма дәрі сізде жақсы отбасыңыз аман есен денсаулығыңызға шүкір аллаға олай болса бастайық біздің көрермендердің көбісі енді біздің і подкасттың біздің аудиторияның ең ыы былай бойы маңызды сұрақтары ол қыз бен жігіт енді біздің тақырыбымыз сондай ғой бизнес жайлы емес денсаулық жайлы емес сондықтан бізге келетін сұрақтар бізге келетін адамдардың тақырыбы осы сондықтан сізден бір ағалық кеңес қазір білесіз дә жүз бес мемлекеттің ішінен біздің қазақстан ыыы екінші орынға шықты ажырасудан бұл деген үлкен енді дауыл қағатын не ғой ыыы алып пакістан индия түркия дегендей мысалы ресей деген алып елдерден қарағанда жиырма миллион халықпен біздер екінші орынға шығып кеттік деген бұл біздің рухани әлсіреп кеткеніміз ба әлде бір материалдық дүниелерді алға шығарып жібергеніміз ба немесе жастардың үйленуге ешқандай дайындықсыз білімсіз жаңа әкем айтты көкем айтты уақыт келіп қалды немесе жаңағыдай бір көріп қалдым сүйіп қалдым деген нәрсемен болып жатыр ма деген сияқты бір өзіңіздің ағалық ойыңызды айтсаңыз өйткені осы сұраққа бізге көп келеді үйленуге дейінгі мәселелер жалпы шаңырақ отбасы құндылығы бұл қазақ үшін әлем үшін де қай уақыттан маңызды болған қазір енді бізде жалпы шаңырақтардың шайқалуы көп болып көрініп жатса оның бір ғана себебі жоқ оның мыңдаған себебі бар ол үшін қыздарды кінәлауға немесе тек қана ұлдардың асын айту керегі жоқ негізі мыңдаған себебі бар соның ішінде негізгі негізгі себептерге тоқталатын болсақ бірінші кезекте бізде көптеген өзі әлеуметтік институттар қоғамдық институттар тоқсаныншы жылдар тоқсаныншы жылдардың алдында ұм, жойылды деп айтсақ болады ол институттар бұрын отбасылық институттарға тірек болып тұратын ол не мысалы қоғамда ұм, біз құнанбай туралы айтсақ құнанбайдың анасы яғни абайдың әжесі зере туралы айтамыз яғни әжелер институты жұмыс істеп тұрды шоқан туралы айтсақ айғаным әжеміз туралы айтамыз Cire. әжелер институты жұмыс жасап тұрды ол сол кезде баланың қалыптасуына отбасының жауапкершілігін арқалайтын тұлғаны қалыптастыруға болашақ қыздарды жақсы келін болуға ә, тәрбиелейтін өзі табиғи институттар еді ол институттардың бәрі қирағаннан кейін бізде әлгі қазақта сөз бар ғой әлгі Ә, жол екі айырылса дейді қаңғыбас ит артынан шаншылады дейді яғни қайда жүрерін білмей шоңқайып отырып қалады дейді сол сияқты біздің алдымыздан тарам тарам жолдар шығып кетті бұрынғыдай қалыптасқан институттар жоқ алдымыздан тарам тарам жол шықты да сол жолдардың қайсына түсерімізді білмей тұрған кезде оның бәрінің зардабы барып отбасыға тиді яғни отбасыға дайындық әлсіреді отбасының алғашқы кезеңдеріндегі жәрдем қалай берілетіні кетіп қалды кейін отбасындағы алғашқы конфликті қалай шешіледі ең бірінші ұрысқа жеткізбеу үшін не істеуіміз керек еді ең бірінші ұрыс болып қалса не істеуіміз керек еді ол нәрсенің барлығының тетіктері күйреді сондықтан шаңырақтың шайқалуының үлкен себептерінің бірі сол болды ал енді екінші нәрсе екінші нәрсе жалпы әлемде құндылықтар ауысты қазір өзі әлемнің өзі материалдық құндылықтарды технологиялық құндылықтарды ә, адамғы маңызды ма маңызсыз ба ә, барлығымыз әсер қуып кеттік әсер мысалға егер менің қолымда айфон 13 болса ол менің қажеттілігімді толық ақтай алады бірақ мен 15 бес алғым келуі мүмкін 16 алғым келуі мүмкін қоғамдық әсерден жан жағымыздағы тенденциялардан қалғым келмейді отбасылық құндылық деген не нәрсе ол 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 тек қана әсер емес отбасылық құндылық деген ол бір біріңе шыдам отбасылық құндылықтар деген бір біріңе бақыт сыйлау бір біріңді аялау бір біріңді қадірлеу бағалау деген сияқты нақты нәрселерден тұрады да ал әсер қуып жүрген адамдар бір бірінен әсер алу тоқтаған кезде отбасының да құндылығы күйрей бастайды өенәр әсер, эмоция ә? әсер деген эмоция эмоциялар бір қызықтар осындай дүниелерменен әлем қазір өмір сүре бастады яғни жай ғана қарапайым нәрсе біз ғимарат салсақ та қазір ғимараттың сапасына емес оның дизайнына оның кө көрінісіне көп көңіл бөле бастадық иә немесе жай ғана осындай студия сахнада декорация жасайтын болсақ ол декорация одноразовый бір ақ рет қолданасың қайтып қажетке жарамайтындай дәрежеге кетіп жатыр бірақ бір ақ рет пайдаланылса да оны қараған кезде адамға эстетикалық қандай керемет эмоция сыйлайды бірақ ол екінші рет жарамайды ал бұрын мысалға осыдан 20 жыл 30 жыл бұрын бір декорация жасалынады ол мүмкін үлкен бір әсер адамға бермеуі мүмкін бірақ оны бірнеше рет қолдана аласың деген сияқты ғой енді сондықтан қазір киімнің өзі солай болып кетті мысалға осы бір сезон киіп тастасам болады деп бір кроссовканы аласың бір сезон киіп тастайсың ол келесі жылы інің кие алмайды қарындасың кие алмайды сол сияқты жалпы әлем әлемнің құндылығы эмоцияға әсерге құрылғандықтан ә, отбасы деген құндылық оның ә, несіне қамытына сәйкес келмей жатыр яғни бұл да біздің адамзаттың бір өзінің өлшемдеріне құндылықтарына отбасы құндылығы сәйкес келмей жатыр ал үшінші нәрсене жалпы адамдар жауапкершілік арқалау деген ә, бір ұлы қасиеттерді жоғалтып алып жатыр жалпы отбасы болып өмір сүру үшін ең бірінші кезекте еркек одан кейін қыз бала әйел адамда өз дәрежесінде бір жауапкершіліктер бар еді осы жауапкершіліктер кеткен кезде партнер дейді ғой бір әріптестік өмір пайда болды мысалға ә, бір біріменен сожитель сожительница са, жай ғана некесіз жай бір күнәнің жетегінде нәпсінің қалауында бір бірімен өмір сүріп көретін тұрып көретін қалай болады екен деп бала туып көретін деген сияқты бір әріптестік өмір пайда болды яғни бір бірінің менен, сезімін көңілі менен қалауын қанағаттандыратын объектілер дейді ғой енді бір бірінің жаңағы қалауын қанағаттандыратын бір нысандар болып қалды адамдар бір бірі үшін бір ауыр жүк арқалайтын немесе бір біріне дұға қылатын бір бірін қиындықта қалдырмайтын бір құнды тұлғалардан гөрі бір бірінің қалауын ғана қанағаттандыратын нысандарға айналып кетті адамдар сол себептен де қазір отбасы деген құндылық өкінішке орай біз үшін бір ажырассақ тіптен абдырап не болып қалды деп отыратын немесе шаңырақтар шайқалып кетсе қалай болып кетті өзі деп қалып отыратын бір құбылыстарға айналып бара жатыр өкінішке орай ол бір ниеттің де дұрыс еместігінен болып әрине әрине ниет өйткені бірге барамын соңына дейін өмір сүремін деген сияқты бұрынғыдай енді мысалы момышұлы атамыздың кітабын оқысаң қасым қайсеновтың кітабын оқысаң мәлік ғабдуллиннің кітабын оқысаң қандай оқиғалар айтылады жай бір окопта бір жігіт жараланады оның қасына бір медсестра келіп оны емдейді окопта аспаннан оқ жауып тұр сөйтіп екеуі бір бірін сүйіп қалады бір біріне көз қарады анау медсестра жаралы солдатқа көмектеседі жаралы солдат оған жақсы сезімін көрсетеді үйленіп кейін екеуі бақытты болып кетіп жатады Бұлай қарасаң ешқандай бір адамның жаны рахаттанатын романтика да жоқ бір біріне сыйлық та да жоқ бір біріне беріліп жатқан құрмет көрсетіліп жатқан құрмет те жоқ бірақ шайқалмайтын шаңырақты сол екеуі көтеріп кетіп жатыр яғни олардың ниеті бір біріне қызық сыйлау романтик, әсер сыйлау емес олардың мақсаты екі жарты бір бүтін болып бір үлкен шаңырақты құрып ұрпақ өсіріп бейбітшілікте тату тәтті ғұмыр кешу едін. яғни олардың шаңырақ құрудағы мақсаты құндылықтарға арқа сүйеу болды ал қазір hmm. адамдар hmm. сезім әсер hmm. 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 ә, нашной клуб сыйлық ә, сен қай жерде маған сөз бересің ә, сен қандай сәтті таңдайсың қандай цифраменен біз тойымызд жасаймыз қандай күнге туралаймыз деген сияқты той ол күнгі дайындық ол күнгі дастархан торт деген сияқты былай сыртқы құндылықтар сыртқы факторларға өте көп көңіл бөледі да сөйтіп екеуі енді той тарқады қызықшылықтың бәрі басылды бір шаңырақтың астына екі қыз бен жігіт келіп кірген кезде күнделікті күйбең тіршіліктен құрылған өмірге олар дайын болмай шығады и yeah, өйткені оған дейін олар сезіммен эмоциямен келді иә yeah, сондықтан yeah. жаңағы өзің айтып отырғандай бізде ниеттер өзгеріп кетті бағалаулар жалпы шаңырақ отбасы деген дүниедегі құндылықтардың орны ауысып кеткендіктен де ол нәрселер біз күткен нәтижелерге апармай yeah. жатыр қазіргі уақытта yeah. енді yeah. аа бізге келетін аудиеорияның көбісі жігіттер ғой ол жігіттердің енді жаңағы сұрақтарының көбісі қалай біз енді От, бізді қарайтын негізі он сегіз бен отыз бестің арасы екен де енді он сегіздегі жігіттерге енді үйлену тақырыбы сәл ертерек болатын шығар бірақ жиырма бестен кейінгі жігіттердің көбісі уже осы тақырыппен келеді да маған нақты бір қыз жоқ немесе қыз бар болса да оның талабы талабына мен жауап бере алмай жатырмын немесе оның жаңағы запростары өте үлкен болып жатыр маыры үлкен нәрсе сұрап жатыр сондықтан мен білмей жатырмын не істерімді жалы маған қыздар қарамай жатыр деген сұрақтар көп келеді бұл жиырма бестен жоғары жігіттердің иә отыз отыз сегізге дейінгі жігіттер келеді енді оларға сіз Ө, сондай былай айтқанда үйлену мәселесі жабылмай тұрып олар мына жұмысты да қатыра алмай жатыр ше көбісі і айтады да солай мен мына қашан үйленіп бір орныққаннан кейін мына жұмысым да реттелетін сияқты бірақ қазір не ана жақта да қатырмаймын не мына жақта да қатырмаймын сонымен мен еш жерде қатырып жатқан жоқпын дегендей жігіттер келеді соған бір ақыл кеңесіңіз болса яғни ел мақтаған жігітті қыз жақтаған дейді ғой қандай біз сондай бір ел мақтайтындай қыздард жақтайтындай ә, бір мықты жігіт болуға ешқандай бір топ үш кеңесіңіз бар ма жігіттерге дәл қазіргі біздің уақытта Шынды? енді ә, ең бірінші кезекте ер жігіт қандай қоғамда қай ортада өмір сүріп жатқанын анықтап соның ә, зерттеп алу керек мысалға соғыс кезі болатын болса қазір құдай сақтасында, соғыс кезінде бір біріңе жай ғана бір шашқы шай сыйлап отырып та сөз алысып үйленіп кете бересің қазір мына дүниенің игіліктері материальный нәрсе алдыға шыққан кезде қыздорда, қыздарда да запрос күшейген өйткені бүкіл жерде ә, насихат қызыл жасыл өмір бақытты адамдардың жарнамалық өмірі жан жақтан бізді жаулап тұр иә сондықтан оны қыздарға да неге запросыңды күшейтіп жібердің деп айта алмайсың өйткені олар да өз ортасының өнімі ә, сондықтан жігіттерде бір ғана бір ғана жол қалады көбінде ол не өзіңді күшейту қай тұрғыдан болсын сен мүмкін жарайды көп дүние таппайтын шығарсың бірақ сен бір кәсіптің ә, ә, майталманысың ба немесе өзіңнің денсаулығыңды ә, керемет жолға қойған бір ә, спорт спортшысың ба қандай сенің қыз бала саған қызығатындай сенің бойыңда қандай қасиет бар неге, қарай, о, неге о, қарай, сенде, түсіп, ә? керай, сенде дүние жоқ шығар yeah. бірақ сенде көркем мінез бар ма білімдісің ба құран жаттаған қарисың ба алты тіл білетін адамсың ба бір сенің бойыңда қыз бала мен осыған тағдырым тапсырғанда мен осы бір қасиетіне басымдық беріп тұрмын дейтін не бар ал сен не мысалға дүние таппасаң не бағанағы жақсылап мақыр бере алмасаң не бір түріңе қараған кезде ә, сен бір жігіт арстандай болып айбатың көрініп тұрмаса бағанағы айтқандай киімің жараспай сол солпиып тұрсаң немесе аузыңдағы сөзіңді айта алмай өзің біліміңмен дәлелдей алмай тұрсаң онда әрине ол қыз бала да тірі адам оның да арманы бар оның да алға қойған мақсаты бар ол сен қызығатын бойыңда бір нәрсе болу керек қой yeah. сенің бойыңда бір нәрсе болу керек yeah. yeah. мен yeah. да yeah. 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 мен осылай қабылда деген нәрсе ол қатыс жүре бермейді иә иә сондықтан мен ойлаймын жалпы қадыр мырзалиевтің өлеңі бар ғой қызға барсаң кигенің досыңдікі дейді да қызға барсаң кигенің досыңдікі деп былайша айтқанда әйтеуір үстіңе жақсы киім киіп болса да жарасатын киім тауып киіп жаңағы қыздың жүрегін жаулауға тырысты ғой енді осыдан отыз қырық жыл бұрынғы жігіттер сондықтан мысалы қазір кейбір жігіттер тіптен қызбен кездесіп отырып таксиге ақша сұрап жатады қарыз сұрап жатып оны қайтармай жүреді немесе өзінің бір қыздың жанашырлығын туғызамын қыздың сезімімен ойнаймын деп өзінің проблемаларын ортаға қояды содан қыз жаны ашып мына бейшараға мен бір тіреніш болайыншы деп өзі құрбан ғып, сол ә, жігітке шығып кетіп жатқан қыздар болады да жаңағы сезімге тию арқылы өйткені енді дорама көрген неше түрлі клиптарды тыңдап түнімен музыка тыңдап ә, жүрегі ә, елжіреп кеткен қыздар көп қой енді сол жігіттердің жанын қыздардың жанын ашыту арқылы да өзіне жарғып алып жатқан жігіттер болады мысалға сондықтан құрға, мысалға мына бүркітте мынандай нәрсе бар да бүркіт деген құсты білеміз ғой бәріміз сол бүркіт өзіне ә, бүркіттің ұрғашысы күйі келіп балапан басатын жасқа жеткен кезде өзіне ә, еркек бүркітті таңдайды екен да яғни өзінің балапандарының әкесі болатын бүркітті таңдағанда мынандай шартпен бұл енді құдайдың жаратылысы табиғаттың қанша уақыттан бері бұзылмай келе жатқан заңы мынандай бір бұтақты алады екен да бүркіт аузына тістеп жаңағы ұрғашы бүркіт сөйтіп көкке көтеріледі -көк екен сол кезде бірнеше үміткер ер еркек бүркіттер жаңағының соңынан ұшады екен сөйтіп қанша биікке ұшып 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 барады екен таяқты тастап жібереді екен таяқты тастап жіберген кезде еркек бүркіттер соның ішіндегі ең ептісі ең әбжілі барып жаңағы таяқты қағып алады екен сол таяқты қай бір еркек бүркіт қағып алады тағдырын соған тапсырады екен да енді осының философиясы сыры неде деп қарайтын болса кейін екеуі ұм, жұмыртқа салып балапан басқаннан кейін балапан басқаннан кейін ұрғашы бүркіт жаңағы қанаты енді қатайып келе балапанды ұядан итеріп жібереді ана алғашқы сынақ қанатын қақсын деп сондықтан кейде қанаты жетіледі қанатын арасы ашылады ашылмайды сол кезде еркек бүркіт келіп құлап бара жатқан балапанын астынан қағып екен сонда өзінің болашақ балапанына тірек болу үшін құлап бара жатса қағып алу үшін тағдырды ауыртпашылыққа душар етпейтін бір қайсарлықты көрсету үшін өзінің болашақ балаларының әкесін ұрғашы бүркіт солай таңдайды екен да mm -hmm. сондықтан біз ол қыздардың мықты жігітке шыққысы келуі немесе жағдай жасай алатын жігітке шыққысы келуі ол заңдылық иә yeah. мысалы ол үшін қыз баланы кінәләуға айтуға болмайды дейсіз ғой ел мақтаған жігітті қыз жақтаған дегенде сенің ел мақтайтын бір нәрсең болу керек қой ел мақтайтын бір нәрсең болу керек ең құрғанда бұл сөзінде тұрады нәрсе тапсырсаң жақсылап жасайды деген сияқты бір жақсы сипатың болу керек қой мысалы бұрын осыдан 30 жыл бұрын қандай еді ішпейді шекпейді дейтін бір қызға мақтаған кезде осындай бір ә, жігіт сөз ә, қыз жетіп жатыр екен соған бір жігіт сөз салыпты десе қандай жігіт екен десе ішпейді екен шекпейді екен дейді да соның өзі қыздың көңіліне бір сенім ұялататын иә ол уақытта иә қазір енді мысалы ойбай намаз оқиды екен деп шықса ол шегетін болып шығады ойбай бұл жігіт бай екен деп шықса ол жаңағы ауру болып шығады деген сияқты ғым. бір үлкен себептер пайда болып жатыр ғым. бірақ бұл бір жақты жігіттерге айтылған кеңес емес қой иә бұл қыздарға да сол бірдей ғой ол қыз болсын ә, мысалға қыз қыз балалардың ә, бойында қаншама асыл қасиеттер бар ә, сол ол асыл қасиеттің ең үлкені асыл қасиеттің ең үлкені өзінің болашақ ә, жарын жақсылап таңдауы яғни таңдаған кезде қалай таңдайды Ә, біз көбінде қыздарды қинап өзінің жеке басына жауапкершілік артып тастағанбыз да ей жүретін біреуің бар ма ә, жігіт бар ма деген сияқты біз қыз дүниеге келгеннен бастап ойланатын нәрсе оның жақсы жігітке жолығуы болу керек қой біз оның мысалы кішкентайынан оның кәсібін оқуын білімін киімін мектебін таңдаймыз бірақ жалпы болашақта менің қызым тұрмысқа шығатын болса кімге шығады екен деген нәрсеге ойлана бермейміз мысалы ойланудың басы не дұға қылу ғой срамазан айы болады ауызашар болады құдай тамақ болады құран оқисың сол кезде е алла мына менің кішкентай ғана құлындарым бойжетіп келе жатыр ғой енді болашақта осы жыламайтындай бір жар тапсыншы и алла осы бір өзіне лайықты бір жігіт нәсіп етші деген тілекті өкінішке орай біз тек қана ол тұрмысқа шығатын тойында ғана тілейміз ғой Соға дейін арнайы алладан өзінің қызына жақсы жар сұрап тілемей. неге қойшы кішкентай қызға күйеу тілеп не болды сонша деп бір өзінен өзі бір пәк болып өзінен өзі бір қызына жаңағы бір жаман ой тілеп жатқан сияқты өзін түрлі сезінетін ата аналар бар да жоқ өкінішке орай керісінше ә, бұқаға туған күн бұзауға да туады деген сияқты анасының басына келген жағдай қызының да басына келеді әкенің басына келген жағдай ұлдың да басына келеді сондықтан біз алладан болашақта болуы мүмкін оқиғалар құбылыстар шешімдер жайында тілек тілеп үйренуіміз керек та е алла осы қызыма өйткені әке шешенің тілегі бала шағасына міндетті түрде қабыл болады деген хадис бар сондықтан біз қыздарымызға ұлдарымызға тілек тілеуіміз керек екіншіден не әнеу күні мысалға елдос сметов өзінің олимпиада чемпионы елдос сметов ана ғұсман қырғызбаевпен екеуі кішкентайымыздан біз бесік құтамыз деп еді оған күлген адам көп болды да жарайды ол айтып отыр ғой олар ұлымыз жақсы көрсе қызымыз көнсе үйлендіреміз а енді олардың көзқарасына біздің ниетіміз сәйкес келмесе әрине біз оларды қинамаймыз ә. деп отыр бірақ мәселе неде мәселе ниетте ғой мәселе ниетте сондықтан айдаладағы ә, ә, танымайтын ертең бірге бір, бір дастарханда отырып шәй іше алмайтын қаншама құдасы бар адамдар бар бір біріменен болмайтын нәрсе үшін сөзге келіп қалған болмайтын нәрсе үшін бір бірімен жараспай қалған әйтеуір ұл мен қыз өмір сүріп жатқандықтан той томалақ жаназада кездеседі қалған уақытта бір бірін көрмейтін қаншама құдалар бар мысалға ал енді сен өзің білетін ортаңда қандай мәселе болса да о отырып шешіп ала алатын жаның жақсы көрген жақын адамдармен құда болу деген керемет емес па негізінде құда мың жылдық сондықтан ол бауырларымыздың мысалға ниеті қабыл болсын ол жақсы нәрсе бірақ біз бір кішкентай әлі есі кірмеген қызбенен баланы жабыстырып бір пластелин сияқты бір біріне қосып жіберейін деп жатқан сияқты шошып жатыр да жұрттар ол шошып жатқан жоқ ол жерде ниет жақсылыққа ниет қылып жатыр алла бұйыртса екеуміз құда болайық алла бұйыртып жүректеріне махаббат салса жастарды қосайық деп жатыр сондықтан осы сияқты біздің қазағымызда біздің ұлтымызда қаншама асыл жөн жосықтар осындай бір біріне деген жақсы ниеттер болушы еді солардың барлығы бағана қоғамдық әлеуметтік институттардың атқарған жұмыстарының нәтижесі еді ғой ол институттар жоғалғаннан кейін сонымен бірге қаншама салт сана ә, дәстүр қалды бірге Олда да бір несі болып тұр ғой иә білімсіздігінен болып тұр ғой ол да білімсіздігінен немесе ондай нәрсені бір жат көргендігінен иә әлі де болса дайын сондай ұлттық сапа адами сапа yeah. барлығы өкінішке орай төмендеп жатыр ғой біз мысалға біліміміз білігіміз күшейгенменен ә, ұлттық тұрғыдан ә, біз өзіміз рухани тұрғыдан әлсіреп кеткенімізді қазір бәріміз мойындап жатырмыз mm -hmm. енді өзің ойлашы абай аталарымыз абай аталарымыз мысалға университет академия бітірмесе де бірнеше тіл білді араб тілін білді парсы тілін білді орыс тілін білді орыс тілінде заң жазған адам ғой абай деген орыс тілінде кәдімгі дала мәдениетінде ғұмыр кешіп жатқан дала қазақтарының заңын жазған былайша айтқанда заңның тілін басқа тілде жүзеге асыра алған адам бірақ ол ешқандай академия бітірген жоқ ешқандай бір үлкен университет тамамдаған жоқ сол замандағы былайша айтқанда лениндар троцкийлар сияқты киринскийлар сияқты абай өз заманындағы адамдар сияқты бітірмеді бірақ соның өзінде қандай білімді болды сол білімді қайдан алды қарапайым отбасында отырған дәстүрі мықты отбасылық құндылықты сақтаған ата әжелерден алды былайша айтқанда қара шаңырақта отырып қазаққа ақыл айта алатындай дәрежеге жетті <coughs> біз енді әлемнің ақпаратынан әлемдік мәдениеттерден энциклопедиялық біліміміз бар бірақ ең керекті болған отбасылық құндылық ағайынмен жақсы қарым қатынас достарымызды сатпау бір берекелі кәсіп бастау деген нәрселерде нәтиже көрсете алмай отырмыз неге негіз деген нәрселерден ажырап қалып жатырмыз да өзі ә, алла тағаланың өзі әр ұлтты өзінің қасиетімен бірге жаратқан ғой мысалға құстар ұша алады аңдар жерде ә, жақсы жүгіре алады деген сияқты әр ұлттың өзінің бір қасиеті бар да тілімен келетін қасиеті бар өзінің өмір сүріп жатқан даласымен ортасымен тасымен суымен бірге келетін қасиет қанмен ә, қанмен келетін қасиеттері бар да hmm. сол ә, қасиеттердің көбісін жойып алған кезде біздің ә, дәстүрлі қарым қатынастарымыз жойыла бастайды отбасылық құндылықтарымыз жойыла бастайды hmm. өкінішке орай hmm алдында қояйын деп жатқан сұрақтарыма далала жауап беріп тастадыңыз ғой енді мынандай мәселе бұрынғы жігіттер дейді бұрынғы егіктер байқасақ мысалы бұрын алаштықтардың өзіне жеке жеке қарайтын болсақ немесе біздің мысалы менің ә, енді құрдастарымнан алдыңғы сіздердің буындарыңыз бәрібір бізге қарағанда көп нәрсені бітірген сияқты да көп шаруа бітіріп жатқан да сияқты әліге дейін өлің, сіздердің алдағы буын одан да көп шаруа бітірген сияқты да енді алысқа кетпегенде жаңағы бір алашықтармен келіп тоқтасақ бір міржақыптың өзі бір ахметтің өзі былайша айтқанда қазір жүзжігіт жүз жүз жасай алмай жатқан жігітті жүз бір проблемалар шешкендей көрінеді бізге і неге сол кіслер осындай біз сияқты қазір өзің айтып атқандай телефон бізде бәрінде қолымызда бүкіл ақпарат тұр барлық жағдай жасалған не істеймін қайда барамын не оқимын десең де бірақ біз осындай құндылықтардың бәрін қол астымызда ұстап тұрып біз аз шаруа бітіріп жатырмыз энергиям жоқ деп айтады жаңа психология бойынша травмам бар екен немесе ә, мен ол үшін жаралмағанмын дегенде әртүрлі бір сылаулармен қыздар да жігіттер де да. енді қыздарға қарағанда көбінде жігіттер осылай әлсіз болып қалып жатыр қалай ойлайсыз осы неге бұрынғылар көп шаруа бітірген аз сөйлеген біздер көп сөйлейміз осындай подкасттарда білімдер көп бірақ шаруа аз қазір мүмкіндік те көп болғанменен мүмкіндіктер де көп болғанменен адамның уақытын алатын энергиясын құртатын соблазн әртүрлі адамды еліктіретін азғыратын дүниелер де көп та оның да әсері көп мысалға ахмет аталарымыздың міржақыптардың уақытысында ол кісілердің уайымы хамы өте биік болды ол кісілер өзінің жанына жайлылық іздеген жоқ жанының рахатын көздеген жоқ осы нәрсені мен істемесем ешкім істемейді мен атқарып кетуім керек деген ұлы миссияменен жасады өздерінен сондай ә, жауапкершілік алды иә өздерін былайша айтқанда ұлттың жолында ұлттық ұлы құндылықтардың жолында құрбандыққа шала алды иә yeah. мысалға тіптен қазір енді кейбір жігіттер өкінішке орай таңертең бір жақсы мәселе шешілейін деп тұрса ұйқысы қанбаса сол кездесуге бармай қоя салады да иә былайша айтқанда ұлтты қоя бер Атана ана туыс туғанды қоя бер өзінің пайдасына бармайтын қаншама адам бар өзінің пайдасына қарай бармайтын қаншама жастар бар сондықтан жаңа үлкен нәтижелердің үлкен жемісті жағдайлардың орын алмай жатқаны біз жанаяр болып кеткенбіз жанаяр дейді ғой мысалға мен қазақты жалқау деп айта алмаймын қазақтың жастары ұлдары қыздары жалқау немесе қолынан іс келмейді деп айта алмаймын бірақ біз керек мотивацияны немесе қолынан ә, нәтижеге жеткізетін ә, жолға қолынан жетектеп сала жатқан сияқты көрінеміз себебі неге қараңызшы мен мысалы өзбекстанда мына тұрған өзбекстанда ташкентте тұратын қаншама қазақ жастарын білем? әдетте өзбектер саудаға бейім еңбекке бейім қара шаруадан қашпайды ғой енді сол ташкентте жүріп өзбекстанда жүріп өзбектерден артық еңбек қорбап, сауданы жүргізіп жатқан жігіттер бар қазақ яғни иә да? қазақ жігіттерді айтып отырмын яғни ә, ортасына қарай бейімделіп ә, нақты өз өмір сүретін ортада бәсеке пайда болған кезде солардан асыра ә, еңбекқорлығын көрсетіп жатқан жігіттерді көріп таң қалдым немесе оңтүстік кореяға бардым оңтүстік кореяны білесіз тәртіп заң ә, уақытпен жүру уақытты қадірлеу деген нәрсеге қатты көңіл бөледі сол жерде жеті жыл сегіз жыл он жыл жүрген қазақтың жастарын көріп отырмын кәрістерден артық ақша тауып олардан артық олар минутқа қателессе бұлар секундқа қателеспейтіндей дәлдікпен жұмыс жасап жатқандары көрдім яғни біз дұрыс орта қалыптастыра дұрыс ол балаға дұрыс мотивация бер алсақ оның қолынан келетін шаруаға жол сілтей алсақ қазақтың жастары кәрістен де бетер уақытын дұрыс пайдалана алатын өзбектің жастарынан да бетер қара жұмыстан қашпайтын америкада Amazon, apple google сияқты қаншама компанияларда озық технологияның үздік мамандары болып жұмыс жасап жатқан жастар бар олар ә, мықты ортаға түскен кезде бойындағы мықты қасиеттері ағылшындар мен американцтармен тең дәрежеде ә, көзімізге нәтиже әкеліп отыр демек біз қазақстанда неге қазақ жастары ә, ана америкадағы кореядағы өзбекстандағы жастар сияқты нәтиже көрсете алмай отыр демек біз әке шешеміздің мейірімі мен махаббатына көп арқа сүйеп жібереміз ел ішінде отырмыз ғой деп туған туысымыздан алатын қарызымызға алданамыз Ә, біз ә, маңайымызда біздің өткірлігімізді еңбекқорлығымызды ешкім талап етіп отырған жоқ сол ә, талапсыз ортаға бос белбеулігіміздің өтетініне ә, мәз боламыз яғни біз өз ортамызда бәсекелестікті қалыптастыра алмай отырмыз немесе бойымыздағы жатқан асыл қасиетімізді оянуға түрткі жоқ яғни біз осы ортада жүріп жалқау болсақ ол үшін біз қоғамның қоры емеспіз жалқау <гол>: болсаң да өтіп тұрсың ағайыныңнан барып масыл болып қарыз сұрасаң да әйтеуір ең құрғанда үш рет бетіңді қайтармай береді деген сияқты сен тіптен бір бәле бүлдіріп келсең де ата сені қабылдайды деген сияқты бізде осында, осындай бір ә, масыл мас... зона комфорта деп да зона комфорта сенің масылдығыңның өзі біреудің ыыі махаббатын туғызып тұруы мүмкін да қойшы әйтеуір балам ішіп кеткен жоқ қой шегіп кеткен жоқ қой енді ана жұмыс мына жұмыста тұрақтамаса не болыпты қазір оңған жұмыс жоқ қой деп қабылдай алатын ата анаң бар да сондықтан мен ойлаймын ә, қазақтың жастарының бойында қорлықта, кәсіпке деген бейімдік те бәрі бар бірақ біз өкінішке орай бір біріміздің аяғымыздан көп тартамыз немесе бір бірімізге дұрыс қолдау көрсете алмаймыз немесе дәл керек кезінде жылы сөзімізді аяп қаламыз немесе бір бойынан жақсы қасиет көрсек соны қолдап марапаттап ары қарай ашылып кетуіне жағдай жасай алмаймыз и оны байқадық аға оны біз осындай қарапайым бір жігіттерді жинап тегін ешқандай ақсыз бір пайдалы ақпаратпен кейде бөліскің келсе соның өзіне ерінетін жігіттер көп та ой келем келем деп айтып алады да бірақ тірлк келген кезде жаңағыдай мынандай болып қалды мындай болып қалды демек бұл біздің ортаның да бір әсері болып тұр ғой яғни адамның өсуіне немесе кері кетуіне иә мен мысалға асыл арна деген телеарна ашып жұмыс жасаған кезде көптеген жастар жұмысқа келді кетті өсіп кеткендер бар әлемдік деңгейге дейін шығып кеткендер бар иә сол біздің тәрбиелеген жастардың ортасында сонда бір нәрсеге таң қалдым жай ғана таңертең тоғызда жұмысқа келіп кешкі алтыға дейін сабыр сақтап шыдап жұмысын атқарған адамдар асыл да екі жылдан кейін бастық болып кетеді да, ғой жеке проект алып кетеді елден ерекше оның таланты қасиеті нәрсесі жоқ біздің қазақ қоғамында айтқан уәдеңде тұрып тұрақтыол алды қойған мақсатыңның ақырына дейін жетіп тұрақтылық көрсетсең сен көп адамнан озып кетесің демек біздің қоғамда не жоқ болып жатыр тұрақтылық жоқ адамдарда кішкене шыдам сабыр mm -hmm. бір істің нәтижесіне жеткенше шыдайыншы деген бір ыждахат нәрсе аз болып әліптің артын бағалау деген нәрсе жоқ дейсіз ғой иә жақсы аға yeah, yeah. енді сіз үшін қазіргі біздің қоғамда батыр деп айтатындай де бір атын атай алатындай бір жігіттер бар немесе сіздің енді көз көз біраз адамның көзін көрдіңіз ғой сізде mm -hmm. байқап жүріп айтасыз өзіңізде көріп жатырмыз естіп жатырмыз сол кісілердің арасында немесе бір батыр болған осы жастар осы кісілердей болса немесе осы кісілердің бір жолына түсе еліктесе дұрыс болар еді яғни біздің қоғам сәл болса да өзгереді дегендей бір атын айтып түсініп істейтіндей бір адамдар бар ма қазіргі қоғамда болсын мейлі ол өтіп кеткен адамдар болсын де батырлық деген ол жігіттің бойындағы асыл қасиет батырлық деген ол асыл қасиет мысалға бір ә, құдай сақтасын бір соғыс жаугершілік жағдайда <coughs> батырлар оны сол жолда жанын құрбан етумен қолына найзасын алып қас дұшпаныменен қарсы келуге ә, жұмсаған және сол арқылы олардың батырлығы көрінген ал енді ол батырлық бейбіт заманда не нәрсемен көрінеді егер бейбіт заманда ә, батырлығы бар жігіттер көп бізде сол батырлығы бар жігіттерге дұрыс жол нұсқап соған дұрыс бағыт бермесең ол қарақшы болып кетуі мүмкін бандит болып кетуі мүмкін. мүмкін басқа да бір әйеліне зорлық көрсетін абизер болып кетуі мүмкін алла сақтасын арт жағында өзінің бойындағы бойында, күші қайда сиярын білмей мастыққа настыққа әртүрлі нәрсеге салынып кетуі мүмкін бір кетіп қалуы мүмкін. Кет мүмкін ал біз сияқты бейбіт қоғамда ә, батырлық деген нәрсе ә, ол менің ойымша ә, сылтау демей, қол қалған жобасын дейміз ғой проектісін ақырына дейін жеткізіп ә, сол жолдағы әртүрлі адамдардың капризі ә, мінезіндегі жайсыздықтарына шыдап өзінің нәпсісін жеңіп өзіне де өзгеге де пайдасы тиетін жобаларды ақырына дейін жеткізген адам батыр деп ойлаймын себебі пайғамбар алейхиаламның өзі үлкен соғыстан қан майданнан оралып келе жатқанда не дейді қасындағы адамдарға сахабаларына ә, ең үлкен соғыс енді басталады дейді ғай. сонда ең үлкен соғыс не дегенде өзің нәпсіңмен соғысу дейді ал біздің қоғамдағы нәпсіге ең ауыр нәрсе не ең ауыр нәрсе ол бағанағы айтқандай жалқаулығыңды жеңіп адамдардан әріптесіңнен бастығыңнан отбасыңнан болатын әртүрлі психологиялық соққыларға шыдап түртпектеулерге сынып кетпей қолға алған ісіңді сапалы атқарып алға қойған мақсатыңа шыдамдылық пен тұрақтылықпен жету егер алға қойған мақсатыңа шыдамдылық пен, пен жетсең сен күтпеген ол жерде бірнеше нәтиже, нәтиже күтіп тұрады не болады бағана айтқандай жақсы көрген қызыңа абыройлы боласың ата анаң сенімен мақтана бастайды қоғамдағы мен жақсымын сапалымын деген адамдардың өзі саған келіп дос болғысы келеді неге сен нәтижеге қол жеткіздің қазір мысалға неге елдің бар елді сметпен дос болғысы келеді жұрттың бәрі неге демеумен суретке түскісі келеді өйткені ол ыыы нәтижеге жеткен адам өз саласында нәтижеге жеткен адамға барлық игіліктер жасалынып жұрт сыйлық беріп ат мінгізіп дегендей жұмыс жасағысы келеді ол деген яғни ііі ә, бізге қазіргі жетпей жатқан жігіттерге мәселе ол тұрақтылық сабыр яғни бір біріна, нәрсенің соңына дейін жеткізе алу иә yeah. шыдамдылық шыдамдылық осы нәрсе ол қыздармен қарым қатынаста да көп байқалатын сияқты біздің жігіттер өйткені басын әдемі бастайды да аяқ жағында болмай қалды манау қалды бүйтіп қалды сөйтіп қалды деген сияқты бір болмашы нәрсеге әп әдемі і мін тұрмыс құрып кетеді отбасын құрады деген қызды былайша айтқанда жарты жолдың за дейді ғой қалдырып кетіп жатады жігіттер көбінде сондықтан жігіттер Аған, жоқ ол саби... жігіттердің қызбен қарым қатынасындағы батырлығы не білесің ба оны батырлыққа санай алмайтын енді бірақ Шоқ, батырлық дегеннің өзі е. не нәрсе бағанағы айтқандай нәпсіңді жеңу деп алсақ қазіргі уақытта бейбітшілік заманда енді соғыс жоқ қой бейбітшілік заманда нәпсіңді жеңу сол ә, шайқасу батырлық қаһармандық болатын болса ә, саған бойсынып тұрған сенің жүзіңе қарап тұрған саған тағдырын тапсырып тұрған қызды жылатпау ғой иә оның тағдырын талқандаалынн талқан етпеу ақ ақтау ә, сеніміне түкірмеу былайша айтқанда осы нәрсенің өзі өйткені енді енді қаншама жылаған тағдыры әртүрлі ауыртпашылыққа душар болған қыздарды қарасаң ар жағында жауапкершілігі жоқ жігіт шығып тұрады енді мынадай сұрақ аға сіз өзіңіз айтқансыз кезінде көп жерде айтып қалдыңыз иә мен жеңгемізді yeah. мен ораза уақытында жаңағы нүктесіне дейін детально сұрағанмын иә тілегенмін осылай сұрағанмын деген сияқты мәселе осы жерде екі не бір дилемма дейді ғой сұрақ шығады да көп жігіттерге осыны мен айтып жатсам біреу дұрыс дейді құптайды шынында да егер біз солай нақтылайтын нақтыланып алсақ ыыы жар таңдау мәселесінде біз шашырмаймыз да мына қыз ана қыз деген сияқты тез болатын сияқты ол процесс екінші жағынан ә, тағы да бір сұрақ келеді егер біз солай нақтыланып жаңағыдай маған тек қана осындай керек деп бір принципқа тұратын болсақ біз мүмкін мына жақтағы шынында да бізге қайырлы болып тұрған қызды жіберіп аламыз ба деген сұрақ келеді да бұл бірінші екінші мәселе алпы махаббат деген мәселені қалайанықтауға болды мен шынымен де мынау менің адамым ба шынымен де осылай ма дегендей мәселе де тағдырыма таңдайтын адам ба жоқ әлде жаңағы бір нәпсінің қалауымен қылт ете қалды или болмаса жаңағы анау айтты мынау айтты мен бір бір образдар қалыптасты ғой ішімізде бізде маған осындай қыздар ұнайды екен деген, деген, деген сияқты сырттан келген бір маббат осыны бір ажыратып ара жігін қысқаша айтқанда енді детально сұрау деген қалай ол детально мысалы қыз баланы бір ұсақ түйек мәселелерге дейін сұрау деген нәрсе біріншіден сен құндылықтарыңды да ажыратып алған жігіт болуың керек қой а, не керек екенін үш... біле yeah, сен үшін не керек екенін білсең оны ұсақ түйегіне дейін сұраудың ешқандай олқылығы жоқ айыбы жоқ мысалға ә, саған yeah. ә, бойы қыз ұнамайтын шығар иә бойы аласалау нәзік ә, бір қуыршақтай қыз ұнайтын шығар да ондай егер сенің әрдайым көзқарасың талабың білмеймін ә, анаң сондай ма қарындастарың сондай ма егер сондайға көзің үйренген болса онда сен ә алла шынында да маған қуыршақтай бірақ денсаулығы мықты көп бала туа алатын ә, деген сияқты нәрселер сұрау керек бұрын ә, неге жаңағы ә, ет жеңді аяқ қолы балғадай қыз сұраған себебі одан батыр туады одан физикалық жағынан мықты жігіт туады деген ұғым бар да мысалға мына оңтүстікте көкпаршы жігіттер бар олар көкпаршы дүниеге келсін деп аяқ қолы балғадай да былайша айтқанда жаңағы физикалық денсаулығы мықты қыздарды алуға тырысады көкпаршы жігіттер шыңғыс ханны таңдаған иә иә солай ал енді олай болмауы мүмкін бір жігіттің көзқарасында сондықтан мен мысалға өзімнің жарымды жұбайымды детально сұрағаннан өкінішім жоқ неге мен құндылықтарымды ажыратып алғанмын hmm. өзі намаз оқитын болса өзі мысалы орамал тақса деген сияқты жағдайлармен сұрағанмын енді екінші нәрсе бар ол ә, құндылықтарың анықталмаған болса сен шында да ұсақ түйек мәселелерді сұраймын деп шынында да сенің бақытың болатын адамды айырлып ә, таппай қалуы мүмкін иә сондықтан адам бірінші кезекте өзі нені құндылық деп есептейді ол үшін е, өмірде не маңызды жарынан осы нәрсені ажыратып алу мысалы европада мен танитын бір мексикалық досым болды дос деп енді айтуға келмейтін шығар танысым болды сол айтады да маған бала керек емес дейді Mm -hmm. сондықтан маған көңілді веселый мен жалықтырмайтын шаршатпайтын қыз деп жүрмін дейді да құндылығын анықтады ол бала туатын адам іздеп жүрген жоқи сол yeah. so, mm -hmm. сияқты өмірде адамның әртүрлі ә, жаңағы өзінің көзқарастары мен құндылықтары болады сондықтан мысалға махаббат деген нәрсе махаббат деген нәрсе өте маңызды өте үлкен өте, өте маңызды және өте құнды тақырып бірақ оның өлшемдері бар егер сол өлшемдері жайында біздің ойымыз нақты болатын болса онда біз махаббаттан аз таяқ жейміз негізі махаббаттан көп адам таяқ жеуі мүмкін бірақ аз таяқ жейміз егер білсек мысалы фариза апамыз айтады ғой өзі сүю қыздардың соры ғана дейді негізінен қыз бала біреуді сүйіп қалса ә, көбінде ә, қыз бала ұсыныс айта алмайды айт, немесе шешім қабылдай алмайды немесе бірінші қадам жасай алмай ә, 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 өзі сүю өз өз оның соры болып шығады көбінде сондықтан қазақ қыздарын біреуді жақсы көріп қалудан ыыы ә, қарын ә, барынша сақтандыратын болған да қызды қырқ үйде yeah, yeah, одан үшін. да қыздарға өзіңді сүйген адамға шық деп жаңағы үйрететін mm -hmm. болған ол сүйген адам деген сөз сен сүймей шық деген сөз емес yeah. бірінші қадамды сені сүйетін адам жасасын деген сөз ғой mm -hmm. содан кейін сен олардың ішінен өзіңнің қалағаныңа шық яғни мүмкін бес жігіт келетін шығар қыз бар үйге қырық ат байланады дейді ғой мүмкін қырық жігіт келетін шығар соның ішінен өзің қалағаныңа шығасың бірақ бірінші қадамды жігіт жасасын mm -hmm. деп жаңағы жігітке көбірек салмақ салады жауапкершілік yeah, yeah, қызды уайымдатпайық деп сондықтан махаббат деген менің ұғымымда махаббат деген ә, махаббат деген негізі бұлғанбаған нәрсе болу керек ә, мысалға ә, махаббат егер барынша тазалыққа құрылып барынша адал ақ некемен сосын кейін бір мен, құдайдың қалауыменен ары қарай жалғасып жатса ол берекелі болады да өмір бақи адамды керісінше бір рахатқа ләззатқа бөлеп тұрады ал енді махаббат қате жолменен қауышатын болса махаббат деген ол былғанады былғанғаннан кейін ол адам опық жегізеді ең соңында өкіндіретін қадамдарға алып барады сондықтан өз махаббат деген адамның ұм, ақылының көзін байлап тастайтын бір тәтті ләззаттарға толы бір құбылыс қой адамның ақылының көзін байлап тастайды махаббат сондықтан мысалға шарапқа мас болған сияқты адамдар әртүрлі бір еліктіргіш нәрсеге мас болған сияқты махаббаттың да адамның көзін байлап ә, жаңағы тек қана көкірегін ләззатқа ә, жаңа жүрегін рахатқа бөлеп тұратын бір сезім сондықтан махаббатпен ойнауға болмайды махаббат деген өте ана дозасын білмесең ә, оның мөлшерін білмесең адамды опат опат қылып жібереді наркотиктен да ә, жаман дейсіз ғой ал енді ол ол болмаса тағы болмайды сондықтан оның мөлшері мөлшерін өлшеуге адамның көп күші жұмысы кету керек сосын ол махаббат барынша адал жолмен кер керек мысалға бір атамыз айтады ә, абдуғаппар деген атамыз айтады ә, мен мысалға үйленген кезде дейді өзімнің жұбайымды көре алмадым дейді көргім келсе де бір күні бұлтты болып Ай жарық болмай күн бұлтты болып кетті бір күні ұялып қалдым қысылып бірнеше рет кездестік дейді мен. бірақ дұрыстап жүзіне қарай алмадым ме бірақ бір күні жеңгелерім сол қалжыңдап отырып жаңағы шашының ұшын ұстатты маған дейді сол шашының ұшын ұстағанда жаңағы шытыр еткен шашының ұшын ұстап мен сондай жүрегім қағып толқып жа жақсы көргенінен түнімен ұйықтай алмай шықтым дейді да сонда бұл не нәрсе бұл тазалық тазалықтан болып тұр ғой тап таза болғандықтан қыздың шашының ұшы қолыма тиді дегеннен таңға дейін ұйықтай алмай шығып отыр кейін сол қызды қалыңдығымды алдым үйге алып келдім Ә, перденің ар жағына отырғызды жеңгелерім ей ә, келіншегіңді көрмейсің ба деп кіргізген кезде кірген кезде мен бір аспаннан ай түсіп біздің үйдің үшін бір айдың нұры толтырып жібергендей сезімде болдым дейді да мұндай жер бетінде сұлу адам бар деп ойламадым дейді оған қызды сұлу көрсетіп тұрған не нәрсе оның пәктігі тазалығы сондықтан тек қана біз қыздардан пәктікті тазалықты талап етпеуіміз керек жігіт те таза болу керек жігіттің төсегі көңілі ойы сезімі таза болу керек кейде ө, қоғамда бір қате түсініктер бар ғой енді жігіт жүрсе оны ел кешіреді қыз жүрсе оны кешірмейді дегендей ол қыз емес жігіттің де таза болып пәк болып ойы таза көңілі таза белі таза болып келгені ол да бір берекенің үлкен бастауы сондықтан мысалға дүниеге келген кезде әлгі айтады да ғой қосағыңмен бір жастықта қартай дейді ғой қай адамдар көбінде бір жастықта қартайып осы өле өлгенше бір бірімен сыйласып осы қартайған кезде махаббаты артып кетеді өмірлері тазалықпен басталып өмірлері тазалықпен жалғасқан адамдар қартайғанда олардың махаббаттары одан да бетер берік болады жас кезі тазалықпен басталмаса орта жаста ұрыс керістен көз ашпаса олар қартайғанда бір бірінің өлімін тілеп кетеді осы қақпасы өлсе осы қашан өлесің осы осы өлмей қойды ғой деп жаңағы бір біріне өлім тілеп отыратын да отбасылар кездеседі құдай сақтасын сондықтан абай атамыз айтады істің қалай аяқталғанына қарамаңдар дейді істің қалай басталғанына қараңдар дейді яғни істің басы бісміллә деген сияқты кез келген бір отбасылық өмір махаббат тазалықпен пәктікпен жақсылықпен басталса ол ары қарай берекелі болып жалғасады құдай қолдайды оны періштелер әумин дейді сөйтіп олар қартаяды қартайған кезде олардың өмірінде бір еске алатын анау айтқан бір көңілдерін ренжіткен нәрсе аз болады керісінше бір біріне деген үлкен қимастықпенен ұлы махаббатпенен бір бірін алланың алдына шығарып салады сондықтан ол біздің бабаларымызда болды бағанағыдай тіптен көрмей үйленген нәрсе көрмей үйлену деген ол көрсоқырлық емес ол үлкендердің таңдауы менен батасына сену деген сөз ғой олар бір бірін көрмей бір базардан тауар таңдап жүрген жоқ қой олар төңірегіндегі әкесіне шешесіне жеңгесіне сеніп отыр ғой иә yeah. ол да тазаы yeah, ол екіс. да көрмейін деп отырқан жоқ көрейін десе ұялып тұр ғой Hmm. дұрыстап қыздың жүзіне қарай алмай отыр ғой ал біз енді кішкене былғанған ұрпақ болғандықтан ә, қазір мысалы құдай сақтасын бір порно көрмеген жастар азайып бара жатыр немесе бір әртүрлі жаман нәрсені естімеген жаман ақпаратты естімеген жастар азайып бара жатқандықтан бір бірінің шашын ұстағаннан түнімен ұйықтай алмай шығып жатқан адам аз ғой қазір шашын ұстамақ қасына қонып шықса да ертесіне аттап кетіп жатқан адамдар көп сондықтан мына кішкене көңілдегі бұлғаныштар адамдардың бі рухани тазалығы азайған сайын махаббат деген нәрсе де бір озбырлықтың бір бірінен қиянатқа пайдаланып кетудің бір құралы сияқты болып жатыр қазір махаббат деген нәрсенің өзі бір қиянат жасаудың құралына айналып бара жатыр өкінішке орай махабат деген әдемі сөздіңіз былғап жіберкі yeah, yeah. иә иә әйтпесе жарасқан ағамыз айтқандай о махаббат сегіз әріп бір арман дегендей жаңағы қос жүректің дүрсілінен құралған бір ғажап нәрсе еді ғой ал қазір ол өкінішке орай бұл басқа бір әрекеттерге апарып жатыр ына мысалы әдемі келетін сияқты бір не айтқан естіп едім көшеден егер бір әдемі гүлді көрсең ә, егер сен оны ұнатсаң оны жұлып алып мүмкін қазіргі тілмен айтқанда үкін инстаграмға салатын шығарсың мүмкін жаңағы бір қызыңа апрып беін шығарсың анаңа ана апарып беретін шығарсы дейді да ал бірақ сен оған ғашық болсаң сен оны күнде келіп суғарасың оны басқа біреу жұлып алмаған деп қарайсың деген сияқты осындай болып тұр ғой махаббат солай солай өйкені жалпы махаббатпен өмір сүрген ерлі зайыптылардан көбінде бір ә, жүрегінде жақсылыққа деген елге деген махаббаты тасып тұратын ұрпақ дүниеге келгенін көріп жатырмыз да көңілді төсектен yeah. көірікті балалар туады деген yeah. көңілді төсектен көрікті балалар туады yeah. ал енді ырың жырың ұрыс керістен әртүрлі мысалға жүрегі жаралы yeah. жаны ә, жасып қалатын өмірге деген энергиясы тез таусылып қалатын бір үлкен армандарды армандаудан қорқатын ұрпақ өседі сондықтан ерлі зайыптылардың ортасында таза махаббаттың болуы ол махаббат дегеннің өзі энергия ғой енді адамдар үйінде махаббатпен жары күтіп отырса махаббатпен жары сені сапарға шығарып салып жатса онда қоғамдағы көптеген ударларды депрессияларды ұрынбақ түгіл сезбей қаласың ғой сенің төңірегіңде депрессияға ұшырататын дүниелер болып жатқанын сезбеген халде өтіп кетесің ғой иә махаббат болса ал енді сен өзің жаны жаралы адам болсаң ай далада біреулер дабырлап бірдеңке айтып отырсас саған тиісіп жатқандай көрінеді мысалы сен өзіңе қабылдайсың и неге өйткені жаның жаралы біреулердің үш адам қосылып әңгіме айтып жатса сені өсектеп жатыр деп ойлайсың өйткені жаны жаралы адам күдікшіл күмәншіл келеді. қазақта сөз бар жетіммен кедейдің жетім ә, мен кедейде кейде кекшілдік болады дейді ол не деген сөз дегенде өмірде толық махаббат ала алмаса толық қамқорлық көре алмаса өкпелегіш келеді біреулерге ренжіп қалады деген сөз ғой енді yeah. ә, сондықтан қазақ жетімді жылатпауға тырысқан жесірді ә, жерде қалдырмауға тырысқан қандай да бір тағдырмен бір қыз бала ұл бала жетім болып баса, соған жетімдікті сездірмей әке шешеден алмаған махаббатты қоған болып беруге тырысқан мысалға мен өз басым төрт жасымда әкем қайтыс болып кетті иә төрт жасымда әкем қайтыс болып кетті былай қарасаң енді әкенің қамқорлығы құрметі жол бастауы маған деген енді тікелей энергиясы жоқ қой енді бірақ анам әкемнің туған інісіне тұрмысқа шыққандықтан мен әкемнің жетімдігін көрген жоқпын өйткені әкемнің бауырының аты бауыр ғой сондықтан ол маған жаңағы туған әкемдей қарады ал енді атам мен әжем болды да олар мамама көмектесті сөйтіп былайша айтқан кезде мен есейгенше жалпы көңілімнің арғы жағында әкем жоқ екенін сеземін бірақ бір бір жерде ай әкем болмаған ай деген әттеген ай болған жоқ та өмірімде неге ол әкеден алатын қамқорлықты витаминді әкеден алатын дәруменді атам әжем анам көкем бәрі беріп отырды көңіліңіз тоқ болып өсті ғой енді пайғамбар мұхаммед Ә, бұлай қарағанда ә, іш, ә, іште жатқанда әкесі кетіп отыр алты ә, жасында анасы кетіп отыр сондай жағдайлардың бәрі басынан өтсе де пайғамбар алейхисалам ә, бір жаны жасып қалатын қорқақ немесе қандай да бір қоғамнан мейірімге зәру адам болған жоқ қой yeah. себебі абдумүтәліп атасы әбу кейінгі көкесі барлығы махаббат мейірім көрсетті біздің қоғамда сондай егер болса еді біз бір біріне махаббат пен мейірім көрсете алатын адамдар болсақ еді жылап жүрген қыз азаятын еді жасып жүрген ұл азаятын еді өкінішке орай біз бір адам сүрініп кетсе ары қарай теуіп жіберуге дайын тұрамыз бір адам қателік болса соның қателігін жауып жасырудың орнына жариялап бәленше осындай қателік жасапты егер осындай деген адам сөйтіп жасайтын болса онда бізге не дейсің дегендей адамдар осындай нәрсеге құмар болып жатыр а бұрын қазақ жаңағы ә, мал құлағы мал саңырау деп бір жаман хабарды отбасына жеткізбеуге тырысатын шында ғу. бала кезімізде бір жерде авария болыпты десе соның өзін бір ауыз айтып бірақ балалардың көзінше авария болып ана қырылып қалыпты деген сөзді айтпауға тырысатын неге ғу. біз одан шок алуымыз мүмкін немесе елге айтқан кезде басқаша айтуымыз мүмкін ғой бірақ сол оттың басының өзінде ақпаратты ә, сараптап айтатын үлкендер мысалы фильтр болатын дейсіз ғой біздің бала кезімізде де ажырасқан отбасылар болды бірақ біз олар жайында неге білмедік білесіз ба бі? себебі олар жайында көп адам өсек айтпайтын ойбай құдай, құдай, құдай сақтасын енді бәленшенің қызы қайтып келті дегенді өздері айтады да бірақ өмірі балалардың көзінше ана бәленшенің қызы қайтып келіпті деген сөзді айтпайтын сондықтан біз бала кезімізде ажырасу деген нәрсені естімедік әйтпесе ажырасып жатқандарды ішіміз сезіп отыр ғой болды бір жарым болса да жақсы аға уақыт бізде шектеулі оны сіздің әңгімеңізді ә, тыңдай беруге әлі де болса ниетіміз бар одан кейін сұрақтар да азаятын емес бірақ уақытты бізге солай берген екен енді біз аға үш жыл бұрын осыдан тау адам деп атын осындай бір тау адам болсын қазақтың бір жігіттері тау тұлға болсын деген ниетпен бастағанбыз проектті сол енді жай басталып жатыр басы қызбен басталды қыз жігіттің әңгімесі болса қазір енді ә, жалпы жігіттерге қарай бағдарымызды бұрып жатырмыз сондықтан осы қазақтың жігіттеріне осы енді сіз сияқты сізде бір тау адам тұлғасыз ғой енді қазір қоғамда ыыы ә, біраз адам ә, сізге қарап еліктеп жүр мен өзім сізге жиырма 20, екі мың л о алтыдан бері еліктейтін адамын сіз сияқты сөйлегім келеді сіз сияқты болғым келеді дегендей мәселе ғой сол үшін сіздің осы бірінші подкастымызға келіп ыыы тұсаукесерін жасап отқаныңызға мен өте қатты ризамын алғысым шексіз алла разы болсын сізге енді осы тау адам проектісін біз ниет қылып енді і ә, аз маз өз шама шарқымызда қимылдап жатырмыз алда үлкен жобаларымыз бар соған ы қазақтың жігіттерінің бір басы бірігіп жатса сіз айтқандай жаңағыдай қазіргі бейбіт замандағы батырлар бірігіп бір, бір шынында да осы елге бір пайда келтіре аламыз ба сондай келтіре алсақ қандай жолмен жинаған дұрыс жігіттерді қандай ниетпен олар шақырған дұрыс немесе ііі енді жаңағы әр жерде шашырап жүрген мықты жігіттер бар бірақ солардың басын қосатын бір ұйым болса немесе енді ұйым деп айтпай қойықшы тек бір қазақтың жігіттерінің жалпы басы қосылып бір бірін демеу жасай алса ол дұрыс па қазіргі уақытта әрине ә бірінші кезекте жақсы жобалардың үстінде қазақтың жігіттері бас біріктіріп отыру керек қой қандай ол мына медиа саласында болама, ма қайырымдылық саласында болама, қандай біттабыр, бір ә, мәдени жобалар болады сол жерде ынтымақ бірлік керек қазір ол ынтымақ бірлік деген сөз ол жеңіл ынтымақ бірлік болу үшін оның алдында үш нәрсе керек менің ойымша бірінші қазақ қазақтан бәле іздемеу керек жақсылығын көріп жамандығын жасыруға тырысу керек әйтпесе ынтымақ бірлік болмайды екінші кезекте қандай да бір жақсы адам жақсы жобасымен жұрттың батасын алып жүрген адам болса сол адамды тауып қолдау көрсетіп арқасынан қағып жақсы көретінімізді ашық түрде айтып байланысқа түсуіміз керек ал үшінші кезекте жақсы адамдардың жарнамасы қоғамда жүру керек жамандықтың жарнамасы біз айтпасақ та жүріп жатыр yeah. жақсы адамдар туралы көп айтып жүруіміз керек егер осы нәрселер орындалса ынтымақ бірлік пайда болады ынтымақ бірлік пайда болса онда біз бірігетін жоба қай уақытта да табылып отыр ол бірігу деген елдің барлығын бір нәрсенің үстінде біріктіре алмайсың өйткені әркімнің әртүрлі ұстанымы бар ғой бірақ жаңағы бір біріне деген махаббат болса бір бірінен бәле іздемесе бір бірі жайында жылы сөз болса онда кез келген тағдырдың жолында өмірдің өм бойында не нәрсе кездессе соның үстінде бірігіп отырады ол қазақтың жастары болсын басқа түркі халықтарының жастары болсын мұсылман елінің жастары болсын сондықтан ә, біз біз қазақ халқы қандай болды біз жалпы тұлғаға қараған тау тұлғаларға қараған бір аузына жұрт қараған адамдарды үлгі тұтқан халықпыз біздің генімізде қанымызда осы қасиет жатыр тіптен біз неге мысалы олимпиада чемпиондарымызды асқақтатып төбемізге көтеріп оларға сый си сияпат жасаймыз біз бір тұлға болған адамды құрметтеуге оның жолын ашуға оның одан ары қарай мәртебесін биіктетуге ниетті халықпыз неге біздің ә, ә, әулеттеріміз неге біздің руларымыз бір бірімен сыйластықта болды себебі олардың арасынан шыққан ауыз дуалы сыйлы адамдардың сөзіне тоқтайтынбыз ә, әулеттен бір үлкен болса біз саясатты да қоғамдағы болып жатқан үрдістерді де сол адамға қараймыз ақсақал ол мәселе жайында не деді біз сол сөзге тоқтаймыз сондықтан жаңаы ордай шулап қырық адам қырық пікір айтып отырмаймыз білетін адамды сол істің майталманын тыңдаймыз да профессионалды тыңдаймыз ол өмір көрген тәжірибесі бар сол істі біледі дейміз yeah. сондықтан ынтымақ бірлік әрқашанда дамып отырған сондықтан қазір қазаққа ұм, жақсы тұлғаларды көп насихаттауымыз керек әр саланың өзінің тұлғасы бар немесе ұлттық деңгейдегі тұлғалар бар мысалы спорт саласында анау дәулет тұрлыханов ағамыз жақсылық үшкемпіров елдос сметов демеу жадыраев деген сияқты қаншама тұлғалар болса жақсылықтарын барынша айтуға тырысуымыз керек hmm жақсылықтың жарнамасы жүріп ке иә жақсылықтың жарнамасы жүріп отыру керек еңбек саласында еңбек қорлығы мен ауылына жағдай жасауменен ауылын көркейтуменен жұмыс жасап жатыр ма бір жігіттер оларды насихаттап жүру керек жүрген тұрған жерімізде жақсы сөз көп айтылу керек жақсы сөз жарым ырыс дейді қазақ жақсы сөз айтылса жақсы адамдар туралы айтылса ырыс берекенің өзі көбейіп тұрады yeah. ә, неге қазақ жаманның жамандығынай құты қашсын дейді жаманның жамандығын айт деген сөз жамандығы жүз пайыз белгілі болған адамды мысалға жамандығын айтуға болады осы маньяк болып кетіпті ана адам оңбаған жаңағы тура жолды тура жолдан айнып жаңағы қаншама халықтың қарғысына қалды дегендей бір жаман адамдар туралы айтылып жатады олар айтыла береді бірақ жақсы адамдардың көбінде насихаты кем болып жатады біріңді қазақ біріңд дос болмасаң істі бәрі деген әңгіме тұр ғой жақсы аға рахмет сұрақтарымыз бітпей қалды бұйырса алла қаласа тағы да бір осындай керемет бұдан да тереңірек бұдан да толырақ бір подкастқа шақырамыз деген ниетіміз бар аға уақытыңыз бөліп келіп осылай жастармен өз өз ойыңызбен ақыл кеңесіңізбен бөліскеніңізге алғысым шексіз ал құрметті қонхан арнасының көрермендері сіздерге бүгінгі подкаст пайдалы болды деген ниеттемін үміттемін Мұхамеджан ағадан алатын нәрсе әлі де көп ә, сондықтан тек қана алла де болу керек алла қаласа бізде осы үлкендерді ә, сыйлайтын осы үлкендердің айтқанына тоқтайтын ағамыз айтқандай ә, саналы тәрбиелі ұрпақ болып қалыптасуды алла бізге нәсіп етсін алла аға көп рахмет істерің берекелі болсын елге рухани пайдалы әңгімелеріңді айта беріңдер халқымыз бақытты болсын ел аман жұрт тыныш рахмет аумин аға айтқаныңыз келсін